тұңғыш рет Нұрмұхан Жантөрин атындағы Маңғыстау облыстық музыкалық драма театры сахнасында Мәскеу мен Санкт-Петербордың алдыңғы қатарлы театр солистерінің гала-концерт өтеді. Екі сағатқа созылатын бағдарламада классикалық хореография жауһарларының шығармалары мен па-де-де және әйгілі балеттерден үзінділер ұсынылады. Аққу көлі, Шерткіш, Ұйқыдағы ару, Теңіз қарақшысы, Эсмеральда, Шахризада және тағы да басқа туындыларды тамашалай отырып, көрермендер балет өнерінің таңғажайып әлеміне сапар шегеді. Қарағанды академиялық музыкалық комедия театры сахнасында Имре Кальманның «Сильва» опереттасы жүреді. Ресей Федерациясының еңбек сіңірген өнер қайраткері Юрий Александровтың қоюымен өтетін классикалық туынды музыкалық жанрдың барлық қағидаларына сай орындалады. Ерекше режиссерлық тәсіл сюжет желісінің тереңде мазмұнды шығуына ықпал еткен. Ақсүйек Эдвин мен әнші Сильва бірін-бірі сүйіп қалады, бірақ олардың тектік айырмашылығы некеге тұруға мүмкіндік бермейді. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында 30 ұлың болғанша қойылымы өтеді. Өз ғұмырында жақсыны да, жаманды да көрген, ал өмірдің көбі кетіп азы қалғанда жалғыз қалған төрт кейуана мейірімге, махаббатқа зәруліктен жапа шегеді. Жылы ұя, жарқын ошақ таңсайтын олардың ендігі үміті қарттар үйіне келген Абдолла шалда. Ал мына жұмыр жерге аяғын тік басып тұрған Абдолланың үлкен жүрегінде өз қолымен салған үйінде олардың төртеуіне де орын бар. Спектакль небір күлкілі оқиғаларға толы болғанмен мұңлы комедияға жатады. 30 жыл болғанша спектаклінің жүріп жатқанына міне 16 жылдай уақыт болды. Содан бері көрерменнің көзайымын айналған, көрерменнің қуанышын айналған спектакльдің жанры мұңды комедия. Бұл спектакльде біздің театрымыздың аға буын артистері, актрисалары ойнайды. Келіңіздер, көріңіздер. Станиславский атындағы Қарағанды мемлекеттік орыс драма театры сүйікті көрермендерін Василий Шукшинның әңгімесі бойынша дайындалған «Жили по чуйскому тракту» атты қойылымға шақырады. Актерлар ән айтады, гитара да ойнайды, әйелдерді құрметке бөлейді. Туынды нағыз орыс мінезінің құпияларын ашады. Достар, театрда жүздескенше. Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры өз көрермендерін екі бөлімнен тұратын «Махаббат туралы аңыз» балетін тамашалауға шақырады. Назым Хикмет пен Юрий Григоровичтің либреттасы шығыс аңыздарының негізімен жазылған. «Махаббат тарихын» жырлайтын туындыда би өнерінің симфониялық үлгісі, күрделі драматургия, кейіпкерлердің өткір психологиясы, заманауи музыка тілі бір арнаға шебер үндескен. Антон Чехов атындағы Павлодар облыстық драма театры өз көрермендерін «Ерекше ғашық таксист» қойылымын көруге шақырады. Бұл классикалық жанрдағы комедияның сюжеті күрделі. Бір-біріне жақын орналасқан екі бірдей пәтерден бір мезетте екі келіншек учаскелік полицияға келіп, Джон Смит есімді күйеулерінің жоғалғаны туралы шағым түсіреді. Михаил Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театрының сахнасынан «Адал жар» комедиясын тамашалаңыздар. Бұл туынды өткен ғасырдан сыр шертеді. Ағылшын отбасының отағасы мен отанасы арасындағы қарым-қатынас көп шындықтың бетін ашады. Күйеуінің сатқындығына әйелі өз бетінше ақылмен шара қолданады. Әйел затына да ерлермен тең құқық берілуін талап етеді. Қойылым ер мен әйел арасында өрбейтін түйткілдер арқылы отбасылық құндылықтардың бәрінен де жоғары тұратынын аңғартады. Балалар әдебиетінің классигі Самуил Маршактың «Мысықтың үйі» ертегісін Наталья Сац атындағы орыс мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театры ұсынады. Спектакльдің жарқын көріністері көрермендерді бейжай қалдырмайды. Келіңіздер, сүйікті кейіпкерлермен табыса отырып, балаларға қуаныш сыйлаңыздар.